Barchanıza kayırlı gün dostlar. Men sizge şujuk kosulgan olive salatın dayındaudu sunamın. Şujuktan jasalgan bu salattın dämi toyumdu jäne erekşe dämdi boladı. Eñ aldımen men kartop ben markoftı pergament kağızğa orap pişte pisirem. Jäne osılay pişte pisirse onun boyundağı barlıq vitaminder boyunda kaladı. Eğer siz kukunistlerdi kaynatatın bolsağınız, jäne bir tabada dayındaytın bolsağınız, onda kartoptın sabizge karaganda tezirek pisetine nazar audarıñız kerek. Sonduktan kartoptı kaynagan sudan sal ertirek alıp tastau kerek. Pisirilgen kukunistlerdi salkındatıp, kabığın aşıp, jumurtkanın kajetine karay kaynatıñız. Mine kartop ben sabiz pisti. Енді суығанын күтеміз. Содан кейін қалған ингредиенттерді дайындаймыз. Бірінші шұжық және маринатталған огурцы және горох керек болады. Шұжық пен маринатталған огурцыды кішкене кубиктерге кесеміз. Қайнатылған картоп пен сәбізді дәл осылай бірдей мөлшерде кесеміз. Қайнатылған жұмыртқаны ыңғайлы түрде майдалап кесу қажет. Оларды пышақпен майдалап тұруға немесе үкіште өткізуге болады. Кесу процесінде барлық ингредиенттерді бірден бір үлкен салат ыдысына салып, соңында консервіленген горох қосуға болады. Салатқа арналған барлық ингредиенттерді жасыл бұршақпен бірдей мөлшерде кескен жөн. Ол үйлесімді көрінеді. Салатқа арналған барлық ингредиенттерді жасыл бұршақпен бірдей мөлшерде кескен жөн. Ол әдемі көрінеді. Достар, кешіріңіздер, бұл жерде кескен ингредиенттерді ыдысқа салған жер видеоға түспей қалыпты. Шұжық қосылған классикалық оливье салатын алдын ала дайындап, тоңазытқышта 3 күн бойы сақтауға болады. Ингредиенттерді бір-бірімен араластырмаған жөн. Жай ғана қақпағы бар контейнерге салу керек. Майонезді дастарханға ұсынар алдында салып араластыру керек. Оливье салатына майонез орнына қаймақ немесе табиғи йогуртпен дәмдеуге болады. Және оны түскі немесе кешкі асқа ұсынуға болады. Егер сізге бұл рецепт ұнаса, бұл видеоны достарыңызбен бөлісіңіз. Олар сізге риза болатынына сенімдімін. Барлығыңызға ас болсын, келесі жаңа видеода кездескенше сау болыңыздар.